әйіп бір күнілі пір бекет атаным, жетінші ұрпағы олам. Мынақ мен қолымдағы көк аса пір бекет атаным ұстазы Пақыржан Қажы деген кісінің берген асасы батасымен бірге. Қазірге дейін міне Құдайға шүкір біздің ұрпағымызда жеті атадан бері қарай осы аса бар. Бүткіл ел халық білет, енді атамыздың пірлігі, ол кісінің қасиеті бүткіл мұсылманға ортақ білетін адам біретін өткен кісі ғой енді. Пірлердің пірі деген атағы болған атамыздың. Енді осы аса қазір біздің қолымызда, мына халқымыздан келіп зияраттап ниет тілек қылып келген, шын дұрысымен дәретін алып шын келген адам маңдайын тегізіп сыйынат, төрт түрлі қасиеті бар деген асаның жүрген жерінде тыныштық болады, берекет болады деген аталарымыз қай пендесінде Алла Тағала сол асаның қасиетті орнында тілегі қабыл болады, не тілек тілесе тілегі болады, шапа қасиеті бар деген. Қандай-қандай бір ауыр, жазылмайтын ауырғылар да жазылып кеткен бар енді, оның бәрін мен айтуға, оның неғыларға қазір болмайды оны. Ол затты біз көп айтпаймыз да сосын. Жаңағыдай пәлем болды, түгін реклама қылғандай ол болмайды. Алла өзі білет ол кісілердің. Кім келіп шын ықылас ниетіменен, дәретіменен, несімен келген адамдарды маңдайын тегіздіреміз міне. Атаның асасы қасиетті 30 кісінің қолында болған аса бұл. Мұсылманның ең қасиетті аға шүкір, еліміз тыныш, егемен Қазақстанымыз өсіп, халқымыз енді мұсылманшылыққа бәрі жүрегін бұрып атыр, иманды болып атыр, бәрі жан жақтан біліп атыр. Мына жаңғыртуда қазір көп азаматтар келіп атыр, мына рухани жаңғырту дегеннің өзінде қазір үлкен бір жақсылықтар болып атыр.